Достық үйінде мәслихаттардың 3-10 жылдыға қалыптасу және даму жолы атты дөңгелек үстел өтті. Басқосуда талай жылдық тарих жайлы айтылды. 1993 жылдың 10 желтоқсанында Қазақстан Республикасы жоғары кеңесі жергілікті өкілді және атқарушы органдар туралы заңды қабылдады. Өкілді органдар мәслихаттар деп атала бастады, ал жергілікті атқарушы органдар әкім басқаратын жергілікті әкімшілік деп өзгертілді. Бүгінде облыстық мәслихат 36 депутаттан тұрады. Оның ішінде 18-і бір мандатты округтер бойынша тәуелсіз өзін-өзі ұсынушылар. Бұл шешім қабылдауға қатысатын және ықпал ету мүмкіндігін берген азаматтар санын көбейтті. Бүгінгі күні жергілікті өкілді органдар мемлекеттік басқарудың маңызды буыны болып, жергілікті бюджеттерді бекітіп, олардың орындалуы туралы есептерді қабылдайды. Аймақты дамыту жоспарларын келісет мемлекеттік органдардың басшыларынан есеп алады. Мәслихат халық пен билік арасындағы алтын көпір бола отырып, өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы мәселелерін шешуге ықпал етуде. Басты мақсат – ашық диалог атмосферасын құру. Бұл біздің кездесуімізді конструктивті және қызықты етеді деп қорытындылады Қарағанды облыстық мәслихатының төрағасы Нұркен Құбжанов. Дөңгелек үстелдің әрбір қатысушысы өз үлесін қосып, сұрақтар қойып, ұсыныстарын білдірді. Талқылау қорытындысы бойынша барлық қатысушыларға Қарағанды облысының қалыптасу және даму кезеңдерін көрсететін энциклопедия сыйға тартылды. Бүгін Қазақстан Республикасының мәслихаттарының құрылғанына 30 жыл толуына орай Қарағанды шаһарында үлкен жиын өтіп жатыр. Жалпы депутат деген ол ұлттың мүддесін, халықтың мұқтажын арқалаған аманат. Міржақып Дулатып, жақсы депутат болу міндет емес, депутат жақсы болу керек дейді. Ол жақсы деген жақсы көріну емес, ұлтқа, халыққа, елге адал қызмет ету керек. Сондықтан депутат негізі бұрынғылардың тілімен айтқанда халықпенен биліктің ортасындағы алтын көпір. Дөңгелек үстел Қарағанды облыстық мәслихатының 8-ші шақырылымдарының депутаттарына ведомстволық наградалар табыстау рәсімімен аяқталды. Дидар Қалқатай, Зұлқырнай Есмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.